Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге сүзбе қосылған шоколадты пирогтың оңай әрі дәмді рецептісімен бөліскім келіп отыр. Бірінші рет жасағаннан дәмді, жұмсақ болып піседі. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен шоколадты бисквиттің қамырын жасаймыз. Бөлме температурасында еріген сары майды ыдысқа салып, үстінен қантымызды салып, венчикпен немесе миксермен араластырамыз. Май мен қантымыз ерігеннен кейін 3 жұмыртқамызды бір-бірден асықпай араластырып отырып саламыз. Енді осы майлы массамызға 3 қасық қаймақ қосамыз. Бірақ қаймақ қосқаным видеоға түспей қалыпты. Енді електен өткізілген ұн, какао және қопсытқышты біркелкі масса болғанша салып араластырамыз. Шоколадты бисквиттің қамыры дайын болды. Енді бұны шет жаққа ала тұрамыз. Енді сүзбелі қамырды дайындаймыз. Сүзбені ыдысқа салып, үстінен қант, қаймақ қосып, біркелкі масса болғанша араластырамыз. Сүзбелі қамырымыз дайын болды. Мен осылай формамды дайындап қойдым. Астына фольга төседім, ал ішкі жақтарынан пергамент қағазын төсеп қойдым. Менің формамның диаметрі 20 см, ал сіздер домалақ формада немесе квадратты формада пісіре берсеңіздер болады. Енді осы формамызға шоколадты массамызды саламыз. Сүзбелі қамырымызды осылай кондитерлік қапқа саламыз. Егер кондитерлік қапшық болмаса, жай целлофанға салсаңыздар болады. Кондитерлік қапшықтың ұшын біраз қиып, шоколадты қамырдың үстіне торкөз қылып, біздің сүзбелі қамырды салатын боламыз. Пирогты қызып тұрған пеште 160 градуста 35-40 минут пісіріп аламыз. Бірақ одан да ерте пісуі мүмкін, пешке байланысты. Пирогтың піскенін ағаш таяқшамен тексереміз. Таяқшамыз құрғақ болып шығу керек. Міне пирогымыз пісті. Осында жұмсақ болып шығады. Қатты суытпай, кішкене суыған соң кесіп жей берсеңіздер болады. Дәмі өте дәмді болып шығатыны соншалықты, қалай тез бітіп қалғанын байқамай қаласыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Дилара және Нұрай.